Қазақстандық жоғарғы оқу орындары алдағы 4 жылда автономды түрде басқарылатын болады. Сонда олар өзіндік нұсқадағы диплом беріп қана қоймай, қатаң бәсекелестік жағдайда жұмыс істейді. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Дариға Назарбаева Қазақ агротехникалық университетіне барып, сала мамандарымен білім беруді дамытудың жай-жапсарын талқылады. Кездесу барысында жоғарғы оқу орындарының нарық жағдайына бейімделу керектігі сөз болды. Дуалды оқыту жүйесі мен үш тілді дәріс беруді жетілдіру де маңызды. Сондай-ақ грант жүйесін кепілхат түріне ауыстыру мәселесі де қаралды. Егер бұл жаңашылдық енгізілсе, студенттер қалаған университетті таңдай алады. Жиын барысында Дариға Назарбаева қазақстандық ғалымдардың зерттеу жұмысы нақты нәтижеге бейімделу керектігін еске салды. Наша задача правительства. Үкіметтің алға қойған мақсаты отандық институттар мен университеттердің барынша нәтижелі жұмыс істеп, ел экономикасына оң әсер етуі. Олар өз жұмыстарын коммерцияландырса, мемлекеттік бюджетке айтарлықтай салмақ түспесе. Жалпы отандық жеңіл өнеркәсіп оқушылар мен әскерлерге арналған киім үлгілеріне деген қазақстандықтардың сұранысын толықтай қамтамасыз ете алады. Үкімет басшысының орынбасары Ютария ЛТД компаниясының қызметкерлерімен кездесу барысында осылай деді.